Достар, мен бұл видео бастамасының бұрын достар сізге бірдеңе айтып кетемін достар. Бұл видео обязательно достар до конца қараңыздар. Мен яғни келесі бөлімге подсказка айтатын боламын. Яғни сіздер келесі бөлімге не шығатынын біліп отыратын боласыздар достар. Видеоны обязательно соңына дейін қараңыздар достар. Сіздерге обязательно не беремін, яғни рекомендация дейді, сіздерге обязательно сөйтетін боламын достар. Обязательно видеоны қараңыздар. Келесі бөлімде яғни полностью не шығатынын айтып берейін. Айтып достар, сіздерге подсказка беріп жатыр, подсказканы айтын достар, және видеоны ұзартпай қойын. Видеомызға кеттік. Қалайсыздар, ең емшілер мен подписчиктер, сіздерге әрқашан матча біздің берместі Майнкрафттың достар қысқы бөлімін жалғастыратын боламыз. Достар, сіздерге рахмет, алдыңғы бөлімге лайк басып, комментарий достар, ең басты сіздерге подписаться етіп жатқандарыңыз достар, сол себепті сіздерге үлкен рахмет. Және достар, сіздерден кешірім сұраймын. Неге видео шықпай қалды? Видео кеш шығып жатыр осы күндері достар. Менің мойындаймын, видео кеше шығу керек еді. Кеше емес қалай сондай шығу керек еді достар, бірақ мен кешіп қалдым достар. Неге десеңіздер достар, менде не болған жоқ, идеям болған жоқ достар. Мен сіздерге не түсіретінді білген жоқпын. Мысалы достар, мен осы серияда кішкене не түсіретінді таптым, және де кішкене бір жақсы алғары нелерін, идеяларын ойлап қойдым достар. Сол идеяларды енді үстілі регулярно видео шығып тұрады деген ойдамын. Әзірше енді андай шаруалар андай шығып қалмаса достар, енді біз бүгінгі видеомызда сіздер осы малдарға қора істейтін боламыз достар. Мен алдыңғы бір жазғы бөлімдеріне достар білесіздер, мен сіздерге бір қора істеймін дедім де, әлі істеген жоқпын достар. Сол себепті осы видеомызда достар біз қора істейтін боламыз ойдағыдай. Және достар, мына мал толып кетті достар. Мына сиыр неден алды десеңіздер достар, мен өйстіп екі сиырды тауып, өйстіп балаларын туғызып әйтеуір сөйтіп істеп алдым. Енді бізде ол слишком көп болып кетті. Енді біз қойдан тек қана төртеуін қалдыратын боламыз. Мына жақта төртеу бар, мынаны сосын мынаны болды ғой да. Енді сиырдың да сөйтіп төртеуін қалдыру керек. Неге десеңіздер достар, мынаны алдушы бәрі бытысып жатыр, бірінің үстіне мініп жамырап дейді ғой. Мынауың да неше қолды енді бізде қарап жүрге достар, мына просто бәрі шимайланып отыр. Білем бәрі қайда отқан өтір, бәрі бірінің үстіне мініп бірден істеп жатыр. Түсініксіз, не істеп өтсіңдер. Төртеу болған секілді достар. Енді осы неден мынаған мән бермей қойыңдар достар. Просто мен мынаны мініп қою үшін істеді. Осы мынаған да мән бермей қойыңдар достар. Бұл қазір бізге керек болады достар. Енді біз қораны істеуімізге не істейтін боламыз, көшетін боламыз достар. Және де алдыңғы видео достар, мен сіздерге подсказка беретін боламын достар. Сіздерге мен алдыңғы видеоға сіздерге обязательно подсказка беретін боламын достар. Осы видеоны до конца қараңдар, сосын көресіздер қандай подсказка екен достар. Обязательно келесі видеоға подсказканы беретін боламын. Подсказка не десеңдер білетін боларсыздар. Жақсы, сонда да түсіндіріп кете берейін. Подсказка дейтін сіздерге типі жорама деймін, әйтеуір сондай бірдеңе секілді, қателеспесем. Енді бізге мына ағаштар керек. Бізге ағаш өте көп керек болады. Үстіне де тап осылай қойып шығатын боламыз достар. Төрт жағынан да тап осылай айналдырып, енді достар, ошол кішкене ускорение болмайтын секілді. Енді андай тато бұл андай іш пыстыралық болмайды достар. Және де мен бұл мал қораны сол бәрі достар, мен көп заттымыз, көп серия мені жоспарлағандай болмай жатыр. Бәрі тип андай бытысып, бірінен соң бірі шығып сөйтіп жатыр достар. Мен ойлаған жоқпын, жалпы алдыңғы бөлімдері осылай болады деп. Мысалы достар, мен алдыңғы бөлімде сонда ескі шахта дейтінді қараған боларсыздар достар. Сол ескі шахтада мен жалпы ойлаған жоқпын мұндай не табамын деп.
яғни қалай айтушы еді, андай сол ескі шақтың табам деп просто достар мен железо қазып жатқан жерінен өзіне өзі ана жердегі шақты шықты достар. Мен оның ешбіреуін не істеген жоқпын деп подставы дейді, оны істеген жоқпын достар. Енді подставы болған менде мысалы достар андай етіп бәрін салмайсың ғой қанша дегенмен достар. Сол себепті достар ол жалпы ол істеу подстава емес та, ол любой адамға кездесуі мүмкін достар. Және ой достар уже түн батып жатыр, ұйықтап шығайық. Түн батып отқан соң қақта күте тұрыңыздар, айда шығып кетер достар. Ой ұйықтай өрік бәрі бірақ біртүрлі екен достар. Ана алдынан өтті ағаш қой ұйықтаған. Міне болды. Енді достар міне скелеттер бәрі өртеніп достар, ол скелеттің өртенгені бізге жақсы достар. Ана жақта біздің андай огород дейді, яғни фермамыз бар. Сол фермаға бізге андай не керек қалай етуші еді, ана қалай айтатын еді деп сондай тез өсіріп жіберетін бірдеңе, мука деймін әйтеуір сондай бірдеңе достар. Мен оны онша атты білмеймін аттарын. Біз достар және де мен бұл решетканы әзіршеге бүйтіп салам ба екен білмей тұрмын. Жалпы мен бұл решеткада менде екі ой болып тұр. Бірінші ойым сіздерге көрсетіп шығайын. Тап осылай мен есеп шықсам ба екен деп тұрмын. Тап осылай есеп екінші шажын істеген екі решеткадан істеген жақсы секілді ойымша. Есеп екеуден істеймін де. Тосын мен достар мына жақта да шыққанда мына жақта да жауап тастайтын боламын. Не десеңіздер достар, мен бұның есігін кіргенде даладан емес бірден резко үйдің ішіне кіретін еткім келіп тұр. Не десеңіздер, ол бір жағынан маған да ыңғайлы. Мысалы түнге қарай кетіп жатқанда мысалы біле крипер бірдеңе шығып қалып жарылып кеткені бізге достар, бізге де өкінішті болады достар. Сол себептен мен мынаны екі решетка етейін деп тұрмын, екі қатарлы деген достар. Мына тап осылай, және мына үстіне не істеп шығу керек. Енді үстіне мындай доска дейді ғой, простой, осыны доска қойып шығу керек. Былай үстіне шығып аламыз. Енді тап осылай үстінен достар, тап осылай бәрін енді үстіне жүгіріп шығатын боламыз достар. Достар, және де мындай мында факел достар, аңғарыңыздар, полкты қараңыздар, полктар лодка отырып алған достар. Қызық көрінеді екен лодка отырып алғаны. Просто үйтіп көрмегелі көп болды дегенім ғой достар. Просто анда таң алмай қойыңыздар, мен андай нені көп көрген жоқпын. Не істейміз, міне біз тап осылай немізді салатын боламыз. Үстінде осылай міне достар, мен анан теманы бір жіберіппін ғой. Ана факелдар жанып тұрған үшін керек десеңіздер достар, мен өерден көп деген тап осылай секілді ойлағанды. Міне ана ерден достар мен көп деген балық ауладым. Достар сіздерге көрсететін боламын ол нелерді. Аулаған балықтардың достар өте көп, бірнешеуін ауладым. Сіздер ана нені салып атқанда көрген боларсыздар, сундукка мен заттарын салып, яғни алып атқанда көрген боларсыздар. Бірнеше балықты аулағанмын. Соның бәрі достар сөйтіп аулап сөйтіп, және достар оны сіздер андай ренжімейтін боларсыздар, өйтіп көрсетіп үйтпегенімен достар. Просто сіздерге балықты сіздерге аулап тұрған қызық емес, тек просто үндемей тек сөйтіп тұра берген сіздерге қызық емес. Сол себеп достар мен тап осылай істейін деп ойладым достар. Енді біз энергия қоямыз, сосын үстіне сосын яққа да решетка қойып тастаймыз достар. Әдемілеу секілді достар, кесет деген ойдамын достар. Мына қараңыздар, кішкене әдемі қора секілді. Ой, мен топорын алып шыққан жоқпын да. Кішкене достар, мына жері ағаш қазған кішкене ұзақтау болып кетуі мүмкін. Сол себепті достар сіздерден сонда да кешірім сұрайтын боламын. Мына жерге бүйтіп қоямыз. Сосын ана бұрышымен қай жерден шығарып, ар жақтан шығардым ғой да. Енді мынаның үстіне де қоямыз, және де не қоямыз. Ой достар, кешірім өтінемін, видео дәл осы қазір тоқтап қалған. Сол тоқтап қалған себептен достар сіздерге андай бір сообщение келіп кетуі мүмкін. Достар, егер ол сіздерге мешет етіп жатса достар, сіздерден кешірім сұраймын. Егер ол сіздерге мешет етіп жатса, міне достар, әдемі секілді достар, келсіңдерші. Мына кәм үйдің артына, кәм үймен подсвет, кәм әдемі келеді деген ойдамын достар. Не қаны есеміз, достар, мына видео бұл басын айтып кеткенде, бұны мен просто қойған жоқпын. Үстіп мен осыны істегенде бірнешеуін істейтін боламын достар. Яғни бірнеше төртке бөліп тастайтын боламын, или төртке бөліп тастайтын шығарым.
мына жақтан біреу нерден бөлемін, екіншісін және достар міне 4-ке 4 бөлетін боламын. Міне бәрін есеп жүріп бірнеге қадалып. Енді ар жағынан да туп тура солай істейтін боламыз. Достар және де мен нерден құлап кетуі мүмкін. Таңғалмай қойыңыздар, просто мен ешқандай Майнкрафттан паркур істемесім, бірақ кішкене опыт бар да, татуға профессиональный емеспін десе достар. Енді мына бәрін бүйтіп сындыруымыз керек. Кейбіреулері осы өшерге шығу керек. Тау шығасыңдар ма екен? Сындырып отыр ма? Онда достар, мен жақсы болған бірінші мен крышашын жауып тастайтын шығарым. Жауып тастайын деген. Дәл осылай. Міне дәл осылай. Және де қалай істесем отқан мына үстіне сүйім керек секілді достар. Достар, мен видео құтты кішеп тұрыңыздар достар. Сол себеп достар, видео құтты паузада тұратын болды достар. Міне достар, мен оралдым. Міне біздің немісті мен яғни нелерін салып болдым. Заборларында яғни бәрін дұрыстап, малдарды естіп, сиырларды бір жағынан шығарып, анаяққа екеуі шығып кетті, оған мән бермей қойын. Сол екеуін сойыпса, мен сойып, сосын мына екеуіне кішкене бірнешеулерін шығарып, әйтеуір балдарын шығарып, кішкене көбейтетін боламыз достар. Менің осы яғни ферма мал қорам достар, әдемі шығар достар. Енді әдемі деп ойлаймын достар, мен өзім үшін өте әдемі. Қараңыздар, кішкене решетка, кішкене күн түсіп тұра, таза ауа дегенде кішкене мына жаққа достар, мен ағашпен салған жоқпын. Неге десеңіздер, олар енді өсу керек, бүйтіп жасыл шөптер жемей тұр, сондай бірдеңесі бар, сөйтіп жеп өсетіні. Сосын достар, жоғарына мән бермей қойыңыздар. Жоғарын тек кішкене онша местеу секілді или жақсылау секер достар, енді келсіңіздер достар, енді әдемі ғой қанша дегенмен. Білмей әйтеуір сіздерді қинап отыр деп ойлап болмаңыздар. Енді мынаңыз достар, сырттай қарағанда әдемі көрінетін секілді. Қараңыздар, кішкене жандарды әдемілеу. Енді мына екеуін енді алып тастау керек. Бұл екеуі онша қатты керек емес. Алып тастайын. Міне достар, енді әдемі келсіңдерше, мына қараңыздар достар, кішкене мына решеткасы бар, мына кішкене үйдің несі арты бар, кішкене үлкендеу. Сонда кішкене достар әдемі секілді менің ойымша, және де іште қарағанда әдемілі болып көреді. Енді достар, мына ішінде факел жоқ, сол факелдарды қоятын боламыз. Мен мындай нелер, решеткалар әдемі деп ойлаймын достар. Және де мен бана паузада тұрғанда мына огородтарым өсіпті, яғни мен пшене салам, солардың бәрін алып келейік. Мүмкін бәрі өсіпті. Бәрін. Мен түсір ар жақтан байқамаған нелерін қырып алдым. Мен қалай етіп үшеді. Мына нені картоп, свекло дей ма? Достар, жалпы және достар, комментарий жазған, сіздерге свекло ұнай ма или жоққа? Свеклоның қазақшасы қызылша секілді, достар, сіздерге ол ұнай ма или ұнамай ма екен жазып кетіңіздер достар. Жалпы мен өз басым маған свекло вообще ұнамайды достар. Кішкене маған дәм бір түрлеу көрінеді, маған вообще ұнамайды деп отыр. Свекло дәм кішкене бір түрлеу маған. Ұнататындар болса, сіздерден кешірім сұраймын. Егер де сіздерге свеклоны беті несеме атқаныма, деп ұнамайды деп жамандап атқаныма. Енді достар, енді бізге ұмдай, 20 достар, өте жақсы достар, енді 20 есе болғансың, енді маларға беріп тасайық. Мынаған, ұндай келші, жемейсің бәне? Бәсе. Опа, бала шығады. Мынағандай береміз. Енді ар жағынан достар, енді беру қиын болады, ар жақтағысына. Тоқташы бір онда дегел. Сен жеме алдың бәне? Бәсе. Болды достар, міне өте жақсы. Енді екі баласы бар, енді ана жақта бір баласы бар, енді мына екеуін сойып алатын боламыз. Опа, бір удардан өлтіріп тұрдым, мына железный мержі бір удардан өлтіріп oldu. Және достар, мен сіздерге подкаст көріп кетейін достар. Келесі өлімге не шығатын достар? Достар, сіздерге ең соңында бір подкаст берем достар. Қараңыздар, су мен лаваны қосқанда достар, ведромен жасап, мысалы мына жаққа суды қойып, үстіне лаваны не шығады? Айтпай қойын, білетін боларсыздар. Содан достар неге баруға болады, яғни қайда баруға болады, соны достар ойланыңыздар. Ойланатыныма резк жауап беріп отыр. Су мен лаваны қосқан не шығады, және де одан достар бірдеңе істеуге болады. Сол келесі үйде обязательно достар соған баратын боламыз достар. Егер сіздер соны шешім тапсаңыздар, обязательно комментарий жазып кетіңіздер достар. Кім қалай ойлайтын, интересно достар. Кім сіздердің ойларыңыз обязательно қызық болады достар. Және комментарий жазып кетіңіздер достар.
лайк басып кетіңіздер, және достар комментарий жазып кетуді ұмытып кетпеңіздер достар, және достар ең басты подписаться етуді ұмытып кетпеңіздер достар. Егер сіздер подписация етпесеңіздер достар, обязательно подписация етуді ұмытып кетпеңіздер. Яғни сіздің подписаться ететін сөзіңіз қызыл емес достар, сұр болып тұрсын достар. Егер кімнің жазуы сұр болып тұр, соларға от души достар, сізге респект, сізге үлкен рахмет, сіздерге сұр болып тұрған. Ал кімді қызыл достар, сіздерге әлі де кеш емес достар, обязательно подписаться ететін қызыл сөзді сұр етіңіздер, және достар колокольчикті басып кетпеңіздер. Колокольчик басса бұл каналда видео шығып тұрса достар, видеолар енді кешікпей шығады деп ойлаймын. Сол себепті достар, бұл колокольчик бассаңыздар бәрін үзбей қарап тұратын достар. Сіздерге әрқашан болған мен матча біздің үйірместі аяқтаймыз достар. Бәріңізге сау болыңыздар. Адиос.